Құрметті көрермен қауымдар, мінекей тағы да бізде Toyota 30-ка 2004 жылғы. Осының пешкінің фильтрін ауыстыру керек. Ол үшін мінекей бардашокты ашамыз. Сосын міне жанындағы шурупты шешіп, бардашокты төмен түсіреміз. Шештік шурупты мынаны былай шығарамыз. Сосын мына шетін кішкене былай қыссақ, мына шығады, төмен түсіреміз. Мына жерде пешкінің фильтрі тұрады. Бізде мына фильтр қазір ашып саламыз.